Сазгердің баласына сенеміз деп сазға отырдық. Не істейміз? Асыламыз, жандырамыз, сөйлейміз. Қанша көлігіңізден айырылып отырсыз? Бір отбасынан үш көлік. Жалпы шығыны көліктердің үшеуін қосқан 75 миллион. 75 миллион. Жандос қалай сіздің сенімімізге кірді? Оның әкесі сазгер, танымал адам деп айтты бізге. Сөйтіп сендірді. Я обязуюсь оплатить все кредиты вовремя, все расходы. Осы ғой Арман Бексұлтанұлы. Иә, бізге айтты ғой, Мұзарт тобында әкеміз композитор болып істейді. Жандос, ұлыңыз ғой? Ұлым иә. Күніне 5 миллион, 6 миллион кредит төлеп келген бала. Күніне. Ақшаны қайдан алған? Ақшаны енді сондай машинелер бар ғой, прокатқа берген. Сізде де жауапкершілік жоқ сияқты, ол баланы еркіне жіберген сияқтысыз. Менің атымда 3 машина тұр. Кенжегімде 6 машина тұр. Бір машина? Бір машина қызымда тұр. Бала тәрбиесіндегі жіберген қателігіңіз бар ма? Бар. Қылмыстық жауапкершілік бар ма? Арман Бексұлтанның ұлына, Жандос Мырзаға. Алаяқтың белгісі бар, аса ірі мөлшерде. Көреміз. Бүгін 19:00-де.